Тау боп үйілген қоқыстар, күлге айналған ормандар, ен далаға сыймай жатқан киіктер. Жаңа министрдің мойнына артылған мәселелердің бір парасы ғана бұл. Кезек күттірмейтін осы проблемаларды ол қалай шешпек? Сұхбатымызға назар салыңыздар. Ерлан Нұралиұлы, қазіргі таңда елімізде қоқыс өңдейтін зауыттардың саны қанша, жалпы жеткілікті ме? Өкінішке қарай, бүгін мына ірі қалаларымызда болмаса, мына Астана сияқты Алматы, бұл жерде тұрақты жұмыс істеп жатқан ол зауыттар бар. Үшінші мына Жаңаөзен қаласында, қалғандары осы Алматы облысында бар жоғы бір 5 зауыттар бар. Біз әзіргі бағанағы айтып отырмын ғой, бір 7 проекттен пул жасадық, сол 32 миллиардқа деп, сол проекттердің бәрі бағанағы қоқысты сортировать етіп, соны өңдеу мәселесін қарастыратын зауыттар. Сол себептен бұл енді бастамасы. Жақсы. Ерлан Нұралиұлы, осы қызметке келдіңіз, бұйырса бірінші кезекте шешу керек мәселелер, жаңағы приоритетті дүниелер дейді ғой, соларды алға қойған шығарсыз. Мынау мәселелерді бірінші кезекте кірісу керек. Ол бірінші мына бағанағы қайталаймыз енді қоқыс мәселесі. Мен өзім үшін бұл қоқыс мәселесі бір үлкен проблема екенін өзіме түйіп қойдым. Бұмен енді күнделікті айналысу керек екен. Екінші мәселе келесі мынау өрт болатын кезеңге орман шаруашын әзірлеу. Бұл үлкен жұмыс, оған не керек? Оған ең алдымен мына бөлінген ақшаларды дер кезінде бәрін игеріп, несін техникасын, құрал жабдықтарын алып беру. Өздеріңіз білесіздер, бүгін орман саласының жалпы құрал жабдықтары, автотранспорттарының бәрі көне ескіріп кеткен. Егер біз орман шаруашылығында 71% автотранспорттары бар десек, жалпы тракторлары, басқа да техникалары, оны егер біз 100% алып есептесек, соның тең жартысы ескі. Оларды бүгін жалпы неден списать етуге болады. Өкінішке қарай осы екі мәселе, үшінші мәселе мынау киіктің мәселесі. Киікті біз... Бұл да актуалды проблема. Актуалды проблема. Проблемасы оны қорғау. Ол ешкім бұны күн тәртібінен түсірген жоқ. Бас несі саны көбейді деп, оны қорғамай, қоюға болмайды. Себебі естеріңізде біз баяғыда 2003-тен 1993-тен 2003-ке дейін біз 1200 бас киіктен бар жоғы 21 бас қалған. Бүгін міне құдайға шүкір 2003-тен бері мемлекет осы мәселені қолға алып, біз бүгін міне киіктің басын 1 915 000 басқа жеткізіп отырмыз. Бұл да үлкен сұрақ. Бұдан тыс әрине бұл мынау ірі өндірістік мекемелер бүгінгі бізді ауамыз ластап жатқан. Бұл жөнінде бүгін экокодекста бәрі мәселелер белгіленген, тек соны іске асыру үшін сол тәртіпте, сол рет-ретімен соларды... Яғни кейінге қалдырмайтын осы мәселелерден бастайды. Соны кейінге қалдырмай, солардың бәрін бүгін қадағалап, солардың бәрін іске асыру мәселелері қарастыру менің бірден бір осы алдыма қойған мақсаттарым деп білемін. Жақсы. Ерлан Нұралиұлы, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз. Рахмет.